Сайлау жаңартуға, жақсартуға, жаңғыртуға сөз байлау партиялар пәрменіне сыншақ. Халық үмітпен дауыс береді, әділдігіне сенеді. Бұл жолы да солай. Қайырым бергей. Амандықтарыңызды тілеймін. 2021 жылдың алғашқы 10 күндігін шолалық, 1 сағат бірге болалық. Студияда тілшінде тілекші қыздарыңыз Гүлжанат Мақұлжанова. Алдымен топтама тоғы тері. Сайлау, жаңаруға, жаңғыруға бел байлау. Бүгін Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісі мен мәслихат депутаттарының сайлауы өтті. Дауыс беру азаматтық парыз, саяси белсенділік айғағы. Алматы облысының тұрғындары сайлауға бір кісідей атсалысты. Тәуелсіздік бәрінен қымбат. Егемен Қазақстан газетінде ел президенті Қасым Жомарт Тоқаевтың жылашар мақаласы жарық көрді. Жаңа жылдан үміт көп. 2021 жылдан бастап әлеуметін жақсарту шаралары кешенді қолға алынды. Дәрігерлер мүмкіндігі артты. Талдықорғанда көп салалы балалар ауруханасында 128 қиықты компьютерлік томограф орнатылды. 30 жылдан соң қайта жаңғыртылды. Кеген ауданындағы Ұзынбұлақ ауылында мәдениет үйі ашылды. Қазақтың рухани тірегі, ұлт үні, Қазақ радиосына 100, Шалқар радиосына 55 жыл. Мерейтойлық шаралар Жетісу жерінен басталды. Сексен күн сеніммен күдік астасқан. Үміткерлер де халықта 80 түрлі күйге түсті. Ел президенті 2020 жылдың 21 қазанында Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің және мәслихаттарының сайлауын өткізу туралы жарлыққа қол қойған еді. Белгіленген мерзімі бүгін 2021 жылдың 10 қаңтары. Сайлаудың ерекшелігі соңғы 16 жылда бірінші рет кезектен тыс емес конституциялық мерзімінде өтті, елеңдетіп көпті. Өкілеттік мерзімі аяқталуына 2 ай қалды. Жаңалығы бұл сайлауда әйелдер мен жастар үшін 30%-дық квота бар. Соңғылары 29 жасқа дейін. Әрі бұрын жергілікті сайлауларда бір мандаттық жүйе болды, яки қалаған кандидатына дауыс берді жұрт. Бұл жолы партиялық тізімдер бойынша. Қазақстан Республикасының президенті Қасым Жомарт Тоқаев елордадағы оқушылар сарайында орналасқан нөмір 58-ші сайлау учаскесіне келіп, өз таңдауын жасады. Көңіл көк, көңіл күйім көтеріңкі. Қарасам, халқымыз белсенді түрде дауыс беріп жатыр. Жалпы белсенділік өте жоғары, сондықтан сайлау мен айтқанымдай әділ болады, жақсы өтеді деп мен ойлаймын. Жалпы біз Қазақстанымыз болашағы үшін, еліміздің дамуы үшін дауыс беріп жатырмыз. Сондықтан парламентте бұлай жалпы айтқанда еліміздің болашағы туралы, еліміздің халқымыздың тағдыры туралы кең ауқымды пікірталас болу керек. Мемлекет басшысы 15 қаңтарда парламентте сөз сөйлеп, мәжілістің жаңа құрамына үндеу жасайтын айтты. Ұлттық қоғамдық сенім кеңесінің отырысын өткізіп, онда реформаларға қатысты мәселелер көтерілетінде хабарлады. Саяси науқанға елбасы Нұрсұлтан Назарбаев та дауыс беруге келді. Тұңғыш президент сайлауға ел болашағы мен бірлігі үшін, еліміздің тыныштығы үшін дауыс бергенін айтты. Уважаемые казахстанцы, соотечественники. Биыл еліміздің тәуелсіздік алғанына 30 жыл толады. Осы орайда көп жұмыстар жасалады. Өздеріңіз білесіздер, өте ауқымды үгіт-насихат жұмыстары жүргізілді. Депутаттардың арасында жаңа адамдар мен жастар, әйелдер, білікті мамандар келсін деген ниетпен алдын ала таңдау жасалып, праймериз болды. Сайлау тек дауыс беру ғана емес, ол еліміздің болашағына байланысты. Қазақ елінің отанымыздың болашағы мен үміті мүддесі бір. Біздің қанымызда, жанымызда, жерімізде бір. Сондықтан әлем алдында тағы да бір бірлігімізді көрсету керек. Айта кетелік, тәуелсіз Қазақстан тарихында парламент сайлауы бас аяғы 6 рет болды. Алғашқысы 1995 жылы 9 желтоқсанда өтті. Мажоритарлық жүйе негізінде АқШ, Ұлыбритания, Франция, Жапония сынды елдерге тән үрдіс 50-1 принципі. Сайлаушылардың басым көпшілігі дауыс берген кандидаттар жеңіске жетеді. Екіншісі 1999 жылы 10 қазанда жаңа аралас жүйеде болды. Үшіншісі 2004 жылдың 19 қыркүйегінде тіркелді.
4-ші сайлау 2007 жылдың 18-ші тамызында партиялық тізім бойынша өтті. 7 саяси партия қатысты. 7%-дық межені тек Нұр Отан партиясы еңсерді. Парламент құрамы 107 депутатқа жетті. 5-ші шақырылым 2012 жылы 15-ші қаңтарда жасақталды. 6-ші парламент сайлауы 2016 жылы 20-ші наурызда өткізілді. Сайлауға 6 партия қатысып, 3-еуі сайлаушылар тізіміне енді. Тоғатері бұл сайлау 7-шісі. Жетісулықтар саяси белсенділік танытып, сайлауға бір кісідей қатысты. Қазақстандықтар жаңа таңды жаңа үмітпен қарсы алды. Бүгін тәуелсіз ел тарихында парламент мәжілісінің 7-ші сайлауы. Жетісулықтарда дауыс беруге асық. Таңғы сағат 7 Алматы облысы бойынша 1053 сайлау учаскесі есігін айқара ашты. Алматы облысы ірі әкімшілік аймақ, 2 миллион 73 мыңнан аса адам бар, 1 миллион 400 мыңға жуығы дауыс беру құқығына ие. Олардың 129 мың 641-і Талдықорған қаласының тұрғындары. Облыс орталығында сайлау учаскесінің саны 58. Бірі жоғары оқу орнында әрі Жетісу мемлекеттік университетінде таңмен таласа келген алғашқы сайлаушылар да зиялы қауым өкілдері. Мені жасым 80-ден асық бетті, 18 жасымдан бері қарай ұлғайды осы сайлауға қатынасып жүрмін. Биылғы енді сайлау, мынау сайлау өте ерекше. Біз осындай алдымыздағы қойған үлкен, өкіметтің қойған үлкен мәселелерін со шешуге халық қоп, барлығымыз со атсалыссақ деп соған келіп дауыс беріп тұрмын. Дауысты беру керек, үйде отырмау керек. Ол сіздің құқыңыз, барлығыңыз келу керек, беру керек. Қандай, әлгі үйде отырып, шай ішіп отырып айтқан әңгіме ол бөлек, ол үйде қасын. А мына халыққа жасалып отырған нәрсенің барлығына атсалысу керек. Міне, жақсы жағынан атсалысу керек. Түн көңілімен, ниетіменен. Бүгін еліміз үшін шешуші сәт, мына жаңадан сайланатын депутаттар құрамы, әсіресе мынау 30%-ға жуық жастар келеді, жаңа леп, жаңа өзгерістер әкеледі деген мен, біз мына аға буын өкілдері соған сенімдіміз. Әрдайым солай болсын, еліміз өркендеуіне барлық осы сайланған депутаттар өздерінің сайлаушыларының жаңа аманатын абыройымен орындайды деп мен сенемін. Ерекшелігі сайлау соңғы 16 жылда бірінші рет кезектен тыс емес конституциялық мерзімінде өтті. Елеңдетіп көпті. Өкілеттік мерзімі аяқталуына 2 ай қалды. Жаңалығы бұл сайлауда әйелдер мен жастар үшін 30%-дық квота бар. Соңғылары 29 жасқа дейін. Әрі бұрын жергілікті сайлауларда бір мандаттық жүйе болды. Яки қалаған кандидатына дауыс берді жұрт. Бұл жолы партиялық тізімдер бойынша. Біздің 979 сайлау учаскемізде 2125 сайлаушы тіркелген. 9,5-ға 168 сайлаушы дауыс беріп кетті. Сайлау бәрі ойдағыдай жақсы, ешқандай бұзушылық жоқ, жақсы өтіп атыр. Сайлау учаскемізде 5 байқаушы қатысып отыр. Бәрі тәртібімен өтіп атыр. Жалпы халықтың белсенділігі байқалады. Жалпы республика аумағы мен өзге елдердегісін қосқанда 10060 сайлау учаскесі бар. Оның 66-сы 51 шетелде. 12 миллионға жуық отандасымыз дауыс беруге құқылы. Ал депутаттық мандаттан 5 партия үмітті. Олар Нұр Отан, Ауыл, Адал, Ақжол және Қазақстанның халық партиясы. Ал сайлауда саяси белсенділік жағынан жетісулықтар көш басында келеді. Түскі сағат 12-де Алматы облысының әкімі Амандық Баталов та жұбайы Бағда Өтеғұлқызы мен өз учаскесіне келді. Таңдаулар жасап көппен бірге дауыс берді. Біздің сайлау учаскеміз 974-ші сайлау учаскесі, Ильяс Жансүгіров атындағы мәдениет сарайында орналасқан. Біздің сайлаушылар тізімі 2559 адам, оның 61-і 18-ге толған. Қыз-жігіттер. Түскі 12-ге дейін 44-те 2%-мен дауыс берілді. Алматы облысының әкімі Амандық Баталов жұбайымен біздің тізімде 731-732 болып дауыс берді.
Сен саясатпен айналыспасаң, саясат сенмен айналысады деген афоризм бар. Бүгін әр дауыс маңызды. Сайлау, таңдау. Үміткерлердің үдеден шыққандарына ел аманаты артылады. Бұл жолы саяси аламанға 5 партия өкілдері қатысты. Билік партиясы Нұр Отан, Қазақстанның демократиялық партиясы Ақжол, Халықтық демократиялық партия Ауыл, Қазақстанның халықтық партиясы және Адал. Сайлау адал, әділ өтті деген үмітте отыр халық. 13 қаңтар енді ескелділік Бағжан Мұратұлының есінде айрықша сақталады. Себебі Қазақстан азаматы ретінде ол алғаш рет сайлауға қатысып өз таңдауын жасады. Жасы 18-ге енді ғана толған ол Қарабұлақтағы ең жас сайлаушы. Мен үшін өте жауапты әрі қобалжыр сәт болды дейді ол. Бұрында үйдегілер сайлауға барып дауыс берген кезде өте қатты қызығатынмын, көретінмін. Бүгін мен өзім де сол сәтке көз жеткіздім. Әрине, бірінші рет болғаннан кейін қобалжыдым. Таңрауанмен таласа таңдау жасап, маңызды сәтте Алтынжан Белдеубай да өз үлесін қосты. 109 жастағы ғасыр жасаған қартана Сарқан ауданының тұрғыны. Еркін жүріп тұруы қиындаса да, Кейуана тарихи оқиғадан қалыс қалған емес. Елімнің ертеңі үшін дауыс бердім дейді. Осарымыз болсын, халқымыз аман болсын. Мен жағажы келген сайларым жатқан депутаттар халыққа жақсы қызмет жасасын. Мен дауысымды бердім. Саяси науқан еңкеген қарттан естияр жасқа дейін дауыс беріп азаматтық парызын орындаған сәт. Мұндай саяси додалар бізге таңсық болмағанымен биылғы доданың салмағы басым. Пандемияға байланысты үйдеге шақырып дауыс берушілер саны артқан. Олардың қатары Жаркент өңірінде 600-ден асады. 130 мыңдай халық тұратын ауданда 74 сайлау учаскесі таңнан жұмысын бастады. Бүгін Панфилов ауданында 87 мыңға жуық азамат өзінің конституциялық құқығын жүзеге асырып дауыс береді. Дәл осы ауданнан 9 бірдей социалистік еңбегері шыққан, соның бірі және бірегейі даңқты жүгіру өсіруші Күләш Айтжанова апамыз. Апамыз да бүгін ел үшін маңызды күнге өз үлесін қосып, таңдау жасап дауыс берді. Қазір өзімен тікелей байланысқа шығамыз. Күләш апа, қайырлы күн, қалыңыз қалай? Жақсы болым, жақсы, рахмет. Сіз бүгін сайлауға бардыңыз, өз таңдауыңызды жасадыңыз. Нешінші рет жалпы сайлауға қатысып дауыс беріп жатырсыз? Бүгін үлкен бір мереке. Көп ұлтты қазақстандықтар үшін үлкен мереке балам. Бірінші мереке құтты болсын. Әрбір азамат, әрбір азаматта өз таңдауын жасап дауыс беріп жатыр. Мен де сол ел қатары өз таңдауымды беріп дауыс беріп жатырмын. Бұл үлкен жастарға, болашаққа үлкен бір жақсылық болса екен деймін. Қазақстанның іргесі аман болсын, достығымыз нығая берсін. Өз алдына жеке аудан болып қайта құрылған Райымбекте де тағдыр шешті науқанға бейжай қарамады. Аудан орталығы Нарынқолда ертемен учаскеге ағылған халық көп болды. Аспантаудың етегін мекен еткен елді мекенде бүгінде 41 мың аса тұрғын тұрады. 22240-ы бүгін өз даусын беріп таңдау жасады. Ауданның жеке аймақ болып ат салысып отырған бұл екінші саяси науқаны. Ойлаймын, мына жаңадан сайланатын парламент және мәслихат депутаттары елге жұртқа жұмыс істеп, дамуына елге сол үлестерін қосып. Жер-жердегі жетісулықтарда саяси күнге аса белсенділік танытты. Облыстың 17 ауданы мен 3 қаласында сайлау өз деңгейінде өтті. Кербұлақ ауданында 59, Көксуда 37, Ақсуда 43, Қапшағай қаласында 33 сайлау учаскелері жұмыс жасады. Жалпы елде 12 миллионнан аса сайлаушы тіркеліп өз таңдауын жасады. Кәмшат Мұхамеджан, Абылай Құттықбай, Абзал Нүсіп, Жетісу арнасы, арнайы апта үшін. Тәуелсіздік бәрінен қымбат. Жылашар мақала. Ел президенті Қасым Жомарт Тоқаевтікі 5 қаңтар күні Егемен Қазақстан газетінде жарияланды. Атына заты сай, туынды арқауы тәуелсіздіктің 30 жылдығы. Елбасы бастап, ел қостап, еңсергенімізді пайым елегінен өткізіпті. 4-ші 10 жылдыққа мақсат межелерімізді де белгілепті. Соңғысы әділетті қоғам мен тиімді мемлекет құру. Қазақтың жері ешбір шетелдіктің меншігіне берілмейді, ешқашан сатылмайды. Жер халықтыкі,
игілігіне жарату шарт. Келер жылы жер кодексінің жекелеген нормаларына қатысты мораторий мерзім аяқталады. Осыған сәйкес президент бұл жер мәселесі жөніндегі комиссия құру қажеттігін көтеріпті. Ұлттық мүддеге сай көп томдық жаңа тарихымызда жоқ. Тәуелсіздік алғалы бірнеше рет қолға алынды, бірақ жазылмады. Ұлт шежіресін дәріптеу стратегиялық міндет деп те жазыпты президент. Мақалада тіл, білім, жастар, патриотизм тақырыптарында да құнды пікірлер айтылған. Оқып шығыңыздар, ой азығы көп. Президент мақаласы 4 бөлімнен тұрады. Бағдар мен белес, таным мен тағылым, қоғам мен құндылық, ұлағат пен ұстаным. Тәуелсіздіктің 30 жылын 3-10 жылдыққа бөліп таразылаған. Жеткен жетістіктер, бағындырған биіктер. 4-10 жылдықтағы меже міндеттерді де белгілеген. Мақсат – қуатты ел, кемел, халық болу, ол үшін ұрпақ тарихтан тағылым алуы тиіс. Президент отандық телеарналарға сан ғасырлық тарих туралы салмақты дүниелер түсіруге тапсырма берді. Бүгінде әлемдік кино индустрияда тарих тақырыбындағы сценарийлерге сұраныс жоғары. Американың да, Еуропаның да айтулы оқиғалары туралы фильмдер өте көп. Қазір Netflix, HBO және басқа да алпауыт компаниялар Азияға бет бұруда. Осы орайда біздің де шежіремізде ауқымды фильмдерге арқау болатын маңызды белестер мен оқиғалар баршылық. Мысалы, әлемдегі ең қуатты империялардың бірі болған Алтын Орда тарихы байын тұрған жоқ па? Бұл мәселеге болашақта кино саласының мамандары баса назар аударғаны жөн. Қазақ үшін тоқымдай жердің өзі қымбат, бір уыс топырақтың өзі алтын. Қасым Жомарт Тоқаевтың сөзі. Президент халықты жер тағдырына алаңдамауға шақырды. Жерге байланысты бәріміз айқын білетін және бұлжымайтын ақиқат, қазақтың жері ешбір шетелдіктің меншігіне берілмейді, ешқашан сатылмайды. Осыны әр азаматымыз санасына берік сіңіруі қажет. Келесі жылы жер кодексінің жекелеген нормаларына қатысты енгізілген мораторийдің мерзімі аяқталады. Ауыл шаруашылығы мақсатындағы жерлерді айналымға енгізіп, халықтың игілігіне жарату өте маңызды мәселе. Сондықтан биыл жер мәселесі жөніндегі комиссияны құрып, соның аясында бір байламға келген жөн. Әлихан Бөкейханұлы ұлтқа қызмет ету білімнен емес, мінезден деген. Мемлекет басшысы өміршең даналықты қаперге қайта салыпты. Жастар тағылым алса дейді, дарынды, білімді жастардың ел мүддесіне жұмыс істейтініне сенімді. Жас келсе іске дейді халқымыз. Жастар қашанда тың идеялардың қайнар көзі, оң өзгерістердің қозғаушы күші. Сондықтан өскелең ұрпақтың осындай әлеуетін дұрыс арнаға бағыттап, тиімді пайдалануымыз керек. Осы орайда президент жанындағы жастар кеңесінің қызметін жандандырған жөн. Оны білікті әрі білімді жастарды жұмылдыратын жүйелі жұмыс алаңына айналдырамыз. Бұдан бөлек мен азаттық жылдарында дүниеге келген әлі танылып үлгермеген талантты жастарды қолдау мақсатында тәуелсіздік ұрпақтар атты грант тағайындауды ұсынамын. Қазақстан Республикасының президенті Қасым Жомарт Тоқаев. Барлық игі істер мен жаңашыл бастамалар қазақ халқының игілігі үшін. Тәуелсіз ел ғана жер бетінде өз тарихын жоймайды. Ол үшін ел бірлігі керек. Сондықтан тәуелсіздік бәрінен қымбат деген сөз ұранға айналуы тиіс дейді Қасым Жомарт Тоқаев. Әзиза Ғазиязқызы, Ринат Өтеев, Нұрсұлтан. Жыл басы наурыз көктемде кіреді. Әзірге әлемдік күнтізбе жаңарды. 2020-ны тауыстық, 2021-ге де ауыстық. Қазақ қандай қиын болса да өткенге кейімеген, болашақтан күдер үзбеген халық. Демек, ескі жылға өкпе жоқ, жаңа жылдан үміт көп. Басы жаман емес. Әлеуметті әлдендіруге бағытталған жақсы бастамалары бар. Кәмшат Мұхамеджан топтасын. Жаңа жылдың басты жаңалығы жалақы. Осы айдан бастап мұғалімдер еңбекақысы тағы 25%-ға өсті. Бұл өзгеріс тек мектеп қана емес, балабақша, колледждер мен жоғары оқу орындары педагогтеріне қатысты. Мұнымен қоса, заңнамада көрсетілгендей, мұғалімдер біліктілік санатына қарай жалақының 30%-дан 50%-ға дейінгі көлемін қосымша тағы алады. Пәнді ағылшын тілінде жүргізгені, дәптер тексергені, сынып жетекшілігі үшін де қосымша ақы төленеді. Қаңтардың бірінен бастап жасына байланысты зейнетақы төлемдерінің мөлшері мен еңбек өтілі үшін зейнетақы төлемдері де 7%-ға өседі. Республикалық бюджетке енгізілетін жаңа заң жобасы бойынша ең төменгі жалақы 42500 теңге, ең төменгі зейнетақы 43272 теңге болып бекітілді.
Көп күткен игіліктің бірі зейнетақы жинағының қаржысын пайдалану. Президенттің бұл бастамасының жүзеге асырылуын халық асыға күткен еді. Заңнама күшіне ене сала, талайы қордағы қаржысын санамалап, кім қалай алады деп бас қатырғаны рас. Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау вице-министрі бастаманың барысын былайша түсіндіріп берді. Зейнетақы жинағын пайдалануға үміткер азаматтар үш санатқа бөлінеді. Біріншісі, бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорында жинағы бар. Тиісті жаста жергілікті шегінен асатын сомасы бар жұмыс істейтін азаматтарға жинағының бір бөлігін пайдалана алатын құқық беріледі. Елімізде осындай 760 мың шамасында азамат бар. Орта есеппен бір адамға 2 миллион 300 мың теңгеден келеді. Белгілі бір сома салымшының шотында қалуы тиіс. Ал екінші санат зейнеткерлер. Олар зейнетақы жинағының 50% ала алады. Ол үшін базалық зейнетақы мен мемлекет тарапынан қосылатын зейнетақыны қоса есептегенде, сомма зейнетке шығар алдындағы табыстың 40%-нан кем болмауы керек. Мұндай қазақстандықтар саны бүгінгі күні 170 мыңнан асады. Орта есеппен олардың әрқайсына 500 000 теңгеден тиеді. Үшінші санатқа жататындар зейнетақы аннуитетін рәсімдеген және қорда жинағы бар азаматтар. Онда орта есеппен 23 мың адамның әрқайсына 2,5 миллион теңгеден келеді. Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігінің есептеуінше 30 жастағы азаматтар үшін жиналған болуы тиіс қаржының шекті мөлшері 2 миллион 518 мыңды құрайды. Азамат осы ақшаның үстінен қажетіне сай қаражат ала алады. 30 жастағылар үшін 2 миллион 518 мың, 35 жастағылар үшін 2 миллион 961 мың, 40 жас 3 миллион 437 мың, 45 жас 3 миллион 947 мың, 50 жас 4 миллион 495 мың, 55 жас 5 миллион 84 мың, 59 және одан жоғары жастағылар үшін 5 миллион 586 мың теңге болып бекітілген. Жәрдемақыда да жаңалық бар. Енді жас аналар үшін бірінші немесе үшінші баланың туылуына бір реттік төлем 110 800 теңгеге дейін. Төртінші және одан көп балалар үшін 183 700 теңгеге дейін өседі. Көп балалы аналарға ай сайынғы жәрдемақыда көбейтіледі. 4 балаға 46 700 теңге, 5 балаға 58 400 теңге, 6 балаға 70 100 теңгеге дейін берілмек. Биыл біраз азамат салықтан босатылады. Нақтырақ айтсақ, арнайы салық режимін қолданатын микро және шағын бизнес субъектілері 2020 жылдың 1 қаңтарынан 2023 жылдың 1 қаңтарына дейін төленуге жататын сома толығымен жойылады. Камшат Мұхамеджан, Абзал Нүсіп, Жетісу арнасы, Талдықорған. 128 кесікті компьютерлік томограф дертті ағза кінәратын дәл анықтауға арналған озық технологиялы қондырғы. Таяуда Талдықорғандағы көпсалалы балалар ауруханасында орнатылды. Рентген сәулелерінің залалы аз, зерттеу уақыты қысқа аппарат. Педиатрия мүмкіндігін арттыра түсуімен құнды. Әмбебаптығына қарай бағасы да сай 400 миллион теңге. Облыс әкімі қажеттілігін ескеріп, сатып алуға қаржы бөлгізіпті. Дәрігерлер риза, жаңа жылға теңдессіз тарту дейді. Кітаға кезек кәдімгідей проблема болған. Бүгінге дейін балалар ауруханасының науқастары компьютерлік томографқа түсу үшін қаладағы медицина орталықтарын кезіп кететін. Енді ешкім ешқайда бармайды. Ауруханаға заманауи құрылғы қойылды. Тәулігіне 30 адамды тексере алады. Компьютерлік томография, бұның бізге беретін диагностика жағынан беретін көп. Себебі бұл 128 срездік көрсеткіш береді. Бұл деген сөз біздің аурухана ауру балалар, науқас балалардың ауруының диагностикасын жіті көрсетіп береді. Себепті әр тканьді қай жер зақымданғанын біз тереңірек көре аламыз. Компьютерлік томограф науқас адам бойындағы кінәратты жедел және дәл анықтауға мүмкіндік береді. Бұдан кейін жасалған емде қонымды дейді мамандар. Мұнда ішек, кеуде қуысы, тамыр, жүрек қан тамыры, онкологиялық аурулар мен ми бас сүйегіндегі, яғни денедегі барлық ауру анықталады. Және дәрігерлердің жолдамасы арқылы кез келген азамат компьютерлік томографияға түсе алады. Жалпы қондырғыны алуға облыс әкімі қолдап 400 миллион теңге бөлінген. Облыс әкімінің қолдауымен осы жергілік бюджеттен ақша бөлініп, осындай компьютерлік томограф сатылып алынды. Бұл зерттеу тегін болады балаларға. Поликлиникадан, емханалардан жолдама алып,
очереди тегін өтуге болады. Жалпы область бойынша бізде осындай аппараттар 16 саны бар. Көп салалы облыстық балалар емханасы 230 орындық. Қазір мұнда 113 бала ем қабылдауда. Ал дәрігерлердің көмегіне тәулігіне 30-40-қа жуық науқас жүгінеді. Оның 50%-на көмек көрсетіліп, ауыр жағдайдағы жеткіншектер ауруханаға жатқызылады. Елдана Серікбайқызы, Нұржан Мұхан, Жетісу телеарнасы, Талдықорған. Жаңа жылды Ұзынбұлақ ауылы тұрғындары да жақсы жаңалықпен бастады. Кеген ауданына қарасты елді мекен 3000-нан аса тұрғыны бар. Мәдениет ошағының іргесі 30 жыл бұрын қаланыпты. Жөнделіп тұрғаны осы. Жұмыспен қамтудың жол картасы сеп, жаңғыртылғалы жаңадан салынғандай. 180 орындық ауылдың үлкен кішісі риза, бас қосар басты ғимараттарының бірі. Ақбастау мәдениет үйінің жаңартылуын Ұзынбұлақтық тұрғындар көп күтті. Соңғы 8 жылда мекеме әбден ескіріп, жабылып қалған. Шатырынан еденіне дейін тозған, қыста жылыту мүлде мүмкін болмады. Қараусыз қалғандықтан ауылдағы ағайын қайта жаңғыртылуынан үміттерін де үзген. Былтыр жұмыспен қамтудың жол картасы бастамалғанда бірінші болып ауылдықтар осы нысанның жөнделуін сұрапты. Көп күткен тілеулері жыл басында орындалып, енді міне сүйіншілеп жүр. Ұзынбұлақ ауылының тұрғындарына бір ерекше қуанышты жыл болып тұр. Өйткені мына мәдениет үйі 2014 жылдан бері жабылу тұрған болатын. Күрделі жөндеуден өтіп, қазір ауылдың тұрғындары өте қуанышты. Бұл қазір мәдениет үйінің сондай жасаған құрылыс, өте құрылысын сапалы жасады. Біз көріп жүрдік, адамдар тұрғындар келіп көріп жүрді. Мен қызмет жасап жатқаныма 10 жылдың жүзі болды. Негізінен бүйірмесін жетекшісімін. Вокал үйірмесі бар, аталар үйірмесі, әжелер үйірмесі. Ауыл тұрғындар үшін үлкен қуаныш болып жатыр. Мәдениет үйіміз ашылып. Қосқабатты жаңа нысанның аумағы 1200 шаршы метр. Заманауи жылы жарық 8 кабинет, 6 үйірме жұмыс істейді. Ауыл жастары бос уақытында келіп оқу сауатын ашуға арналған кітапханада қарастырылған. Көрермен залы 180 орындық. Мәдени өмірден бөлек мұнда спортты серік етуге де мүмкіндік бар. Мекемеде арнайы бокс залы мен спорт залы қатар салыныпты. Алғашқы күннен ақ тұрғындардың жасы бар, үлкені бар, шынығып жарысып жатыр. Бұрын мектепте ойнадымыз, қазір мына күрделі жөндеуден өткеніне байланысты осы жерде қуаныштымыз осы жерде өтетін осы ауылымызға керек еді жастарға. Іргетасы 1988 жылы қаланған нысанның келбетін адам танымастай етіп өзгерткен Энергострой проект жауапкершілігі шектеулі серіктестігі. Жол картасы арқылы құрылысын небәрі 8 айдың ішінде аяқтады. Сыртқа абаттандыру шаруаларында қатар атқарған. Кіреберістен қиыршықтас, асфальт төселген. Жалпы бұл жұмыстарға қазынадан 351 миллион теңге бөлініпті. Жұмысын маусым айында бастадық, уақытында бітірдік. 80 адам жұмыс істеді, 40 адам осы жергілікті ауылдан істеді. Уақытында бітірдік, карантинге қарамай. Жылытуға кәтеліне орнаттық, қазандық. 1500 квадрат метр, соның шаршының кәзі іші жеп жылы. Бәрлік сақынасында жасадық, бәрлігін жасап. Араға 8 жыл салып мәдени өмірі жанданған ауылдағы ғайын бұл күні руханият ордасына тегіс келді. Кезінде Бибігүл Төлегенова өнер көрсеткен сахнадан құттықтаулар естіп мәре сәре. Жыл басынан бастау алған қуаныш жыл бойына жалғассын деп тарқасты. Камшат Мұхамеджан, Абылай Құттықбай, Жетісу арнасы, Кеген ауданынан. Қазақ шалқар радиолары қазақтың рухани тірегі ұлт үні. 2021 айтулы жыл. Қазақ радиосының ғасырлық мерейтойы шалқар радиосының негізі қаланғанына 55 жыл. Атаулы қоздата ел өңірлерінде тегіс аталмақ. Мерейтойлық шаралар аптада киелі Жетісу жерінен басталды. Қос радио жұмы журналист Бесен Құранбектің екінші қара шаңырағына айналған журналистер үйіне арнайы келді. Марқұм рухына тағзым етті. Әріптестері отандық телевизия тарланын еске алып, оның өзіндік журналистика мектебін қалыптастырғанын атап өтті. Бесекең енді алашқа ортақ тұлға. Сонымен қатар Бесекең қазақ радиосына деген құрмет ерекше болатын, шалқар радиосына деген ықыласы айрықша еді. Бесекеңнің рухы да шат болсын. Осы Бесекеңе деген біздің
радио ұжымының құрметі болсын деген ниетпен бірінші атпасын Бейсекең арналған бұрыштан бастап, Бейсекеңнің рухына құран бағыштадық. Бейсекеңнің аруағы шат болсын. Қазақ радиосы мен Шалқар радиосы – ұлттың үн жариясы. Қазақ радиосының 100 Шалқар үнжариясының мерейлі жылы Ілияс Жансүгіров атындағы мәдениет сарайында салтанатты ашылды. Өңір басшысы атынан қос ұжымды облыс әкімінің орынбасары Рустам Әлиұлы құттықтады. Еңбегі сіңген ардагерлерді ардақтады. Қазақ радиосы тәулігіне 24 сағат әуе толқынына шығады. 60-қа жуық хабарды тыңдарманға ұсынады. Басым бөлігі тікелей. Бүгінде радионың алтын қорында 100 мыңнан аса жинақ бар. Жыл сайын үнжария ұжымы ізденісте. Тың дүниелерді тыңдарман қауымға ұсынады. Жалпы жақсы жаңалықтары көп. Өздеріңіз білесіздер, бұрын тек қана радио толқын арқылы тарайтын болса, қазір біз Қазақ радиосының студиясы арқылы, бұл Шалқарда да бар, мынау бейне әлеуметтік желілерді қосып отырмыз. Кәдімгі біздің тыңдаушылар телеарнаның форматындағы жағдайды да өздерінің көріп біліп пікірлерін білдіре алады. 100 жылдықтың аясында Қазақ радиосының тарихынан сыр шертетін арнайы радио мұражайын жасақтамақпыз. Сонымен қатар осы радионың тарихынан сыр шертетін арнайы кітап «Радио шежіре» деген атпен оқырмандар қолына тимекші. Ал Шалқар радиосы 1966 жылы 1-ші қаңтарда алғаш хабар таратқан еді. Бүгінде тек мемлекеттік тілде ақпарат тарататын бірегей радио 18 сағат әуе толқынына қосылады. Бұл радионың ерекшелігі сол, тек қана қазақтың ұлттық музыкасы мен төл өнерін дәріптейді. Шалқардың барлық журналистері осы бағытта қазақтың үнін, қазақтың тарихын, қазақтың әдебиетін, мәдениетін бүкіл халыққа жеткізу үшін таңның атысы күннің батысы маңдай терін төгіп жатыр. Шалқар тек қана ғасыр жұмысын атқарып, бүкіл халыққа өзінің үнін жария етіп кетті. Біздің радиомызды жалпы Қазақстан аумағының 64% тұрғындары тыңдайды десек, оның ішінде біз статистикалық деректер бойынша осы Жетісу өңірі Шалқар радиосының көп тыңдармандары шоғырланған аймақ деп айтуға негіз бар. Сондықтан да алдағы уақытта осы Жетісу өңірімен ары қарай да байланысты нығайта бермек ойымыз бар. Жетісуда өткен ақпараттық саланың салтанатты жиынының қолдаушысы өңір басшысы, ұйытқысы мәдениет басқармасы. Мерейтойлық шаралар енді еліміздің өзге өңірлерінде жалғасады. Қорытынды жиындар Алматы мен ел астанасында өтеді. Меруерт Қыдырбайқызы, Нұржан Мұқанов, Жетісу телеарнасы. Бүгінше осы құлықпен құлақ салған ағайынға рахмет. Бүгінге басты жетістігіміз сайлауды ың-шыңсыз өткізіп алдық. Ынтымағымыздың арқасы ырыс берекеміздің кепілі. Қорытындысы халыққа қайырлы болғай. Жексенбіде жүздескенше.